Экологиялық жағынан таза, әрі қымбат емес. Атом энергетикасын дамыту азаматтардың қалтасына сөтін салмақты да азайтат, деді халықаралық сарапшылар. Олар бұған нақты дәлел ретінде Германияның мысалын келтірді. Айта кетейік, онда партиялардың бірі атом электростанциясының жабылуын талап етіп, соңы электр қуатының қымбаттауына келіп соқты. Жалпы энергияның адамдардың әл-ауқаты мен ел экономикасына маңызы аса зор. Жасылдар партиясының Германияда электр қуатын үнемдеуді талап етуі сайып келгенде ол адамдардың қажеттіліктері мен тілектеріне қайшы болды. Германиядағы электр энергиясының құны Еуропадағы ең жоғары тарифтер қатарына кіреді. Олар мұндай қолайсыздықты өз үйлерінде және жұмыстарында сезінеді. Көптеген өнеркәсіптік кәсіпорындар Германиядан жаппай кетіп жатыр. Сарапшының сөзінше, сол зауыт өнеркәсіп орындарының электр энергиясы әлдеқайда арзан елдерде ашылуда содан. Ал Германияның ядролық энергиядан бас тарту туралы шешімі тұтынушылар үшін бағаның жоғарылауына әкеп соғып, жаңа өндіріс пен жұмыс орындарын құруға әсте кедергісін келтіргені анық. Бұл ретте Қазақстанның әлеуеті зор саналады. Мемлекетіміз ірі зауыт пен фабрикаларды ашып, тартымды алаңға айналу үшін әуелі электр қуаты жеткілікті әрі тиімді бағада болуы тиіс. Мамандар атом электростанциясының құрылысы сол тиісті шарттарды түбегейлі қамтамасыз ететіне сенім білдіріп отыр.